Білім және мәдениет саласын қатар алып жүрген Тойкен Күдерова 60 жасқа толды. Тума талант иесі осы уақытқа дейін 500-ге жуық өнерпаздарды тәрбиелеген. Мерейтойға орай ұлағатты ұстаздың шәкірттері мен әріптестері қалдырған ізің мәңгілік атты шығармашылық кешін ұйымдастырды. Салтанатты жиында мерейтой иесіне арналған кинофильм ұсынылып, сахнада жас дарындар өнер көрсетті. Тойкен Күдерова өнер жолында адалдық танытып, өңіріміздің атағын талай байқауларда аспандатқан ұстаз. 35 жылдан бері нәзік жанды өнердің бел ортасында жүр. Бүгін облыс әкімінің орынбасары Мадияр Қожахмет өңір басшысының атынан Тойкен Күдерованы мерейтоймен құттықтады. Сіздің еңбегіңізді өте жоғары бағалаймыз. Біздің тілейтініміз тек қана жақсылық болып осы жолды тоқтатпай өткізе беріңіз. Өйткені 60 жыл деген ол деп қана осындай бір юбилейлік мереке ретінде, бірақ сіздің әлі жасайтын еңбегіңіз көп деп сенімдімін. Сондықтан да көптеген әлі осы өсіп келе жатқан ұрпақ сіздің еңбегіңізді, біліміңізді күтіп жатыр. Тойкен Күдерованың бастамасымен құрылған Күдер ансамбліне биыл 23 жыл. Домбырашылар және басқа да ұлттық аспаптарда ойнайтын балғын өнерпаздар бас қосқан ансамбль алғашқы концертін көрермен назарына 1985 жылы ұсынды. Бүгіндері оның шәкірттері өңіріміздің музыка саласында жемісті қызмет етіп жүр. Ал Күдер ансамблінің қатарында жас буын өнер көрсетуде. Мен қабиқызы мен үшін үлкен бір ерекше тұлға, себебі осы кісінің арқасында біз сахнада өзімізді қалай ұстау керек екенін, жалпы сахна мәдениетін үйрендік. Сол себепті ол кісіні аса қатты қадірлеймін, құрметтеймін. Осы Күдер ансамблінің арқасында біз көптеген жетістіктерге жеттік, және де беделіміз зор деп білемін. Тойкен Күдеровадан тәлім алған жастардың біразы облыс көлемінде өнер көрсетіп жүр. Солардың қатарында Марат Ғайнулин де бар. Шәкіртінің өнерге жетелеген ұстазына айтар алғысы шексіз. 4 жыл бойы сол кісі маған сабақ берді. Сол кісіге үлкен рахметін айтам. Осы өмірге, осы үлкен өнердегі кемеге маған жолын ашып, қазіргі таңда сол өнерді бірге қызмет етіп жүрген жайымыз бар. Күй құдіретін түсініп, елге танылған шәкірттердің тағы бірі Біржан Есжанов. Ол сахнада қасиетті домбыраның сүйемелдеуімен Көкшолақ әнін нақышына келтіріп орындады. Жиналғандар жан тебірентер күйлерді ұйып тыңдап, жастардың өнеріне тәнті болып отыр. Бар өмірін, күш-жігерімен, білімін осындай шәкірт тәрбиелеуге арнаған Тойкен Күдерованы өнерсүйер қауым жақсы таниды. Байқағаным, талғамы зор, кәсіптік деңгейі өте жоғары. Әлгі көркем өнерпаздардан кәсіптік деңгейге көтерілген. Зал өте тығыз, ине шайшатын жер жоқ. Бәрі көріп жақсылық болып жатыр. Жақсылық бола берсін осындай. Біздің өнерлі азаматтар, әйел балалар болсын, жігіттер болсын, осындай өнерлерін көрсетіп, жақсы өнер болып шыға берсін. Тойкен Күдерова ширек ғасыр уақыт бойы өнер колледжіндегі өзінің бастамасымен құрылған домбырашылар бөліміне жетекшілік етті. Бұл уақытта талай дарынды жастың жолын ашты. Олардың саны бүгінде 500-ге жетеді. Өзіме мақсат қойдым, осы домбыраның исполнительское мастерствосын орындаушылық шеберлікті тек биік деңгейден, профессионалдық деңгейден көтеруге. Міне бүгінгі өткен юбилейный концертім соған дәлел. Өмірде пайдалы жұмыс жасағаныма мен өте бақыттымын. Салтанатты кеш барысында Тойкен Күдерованы еңбек жолындағы әріптестері мен шәкірттері құттықтап, жүрекжарды лебіздерін арнады. Мөлдір Мақышева, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.